Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Доллар құны көтерілді. Бүгінгі орташа баға таңертеңгі сессия қорытындысы бойынша 255 теңге 26 тиынды құрады. Осыдан екі апта бұрын Бұқар Жырау ауданындағы Балпыш өзенінде ер адам суға батып бара жатқан жас бала мен екі бірдей әйелді құтқарамын деп өзі ажал құшқан еді. Аптал азаматтың артында қалған жары мен шиеттей төрт баласы меншікті баспанасына ие болмақ. Қарағандыдағы үш тұрғын үй қақаған аязда жылусыз қалатын болды. Теплотранзит Қарағанды мен Қазыбек би ауданы әкімшілігінің өкілдерімен бірге қысқа дайындалмаған пәтерлердің жылу жүйелерін тесті. Доллардың құны көтерілді. Енді еркіндікте болатын ақша ақшасының дәлізі 255 теңге 26 тиынды құрады. Бұл туралы Қазақстан Республикасы президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте Қазақстан Республикасы ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов мәлім етті. Осылайша 4 теңгеміз былтыр ақпан айында болған девальвациядан кейін екінші мәрте айтарлықтай құлдырап отыр. Қарағандыда бүгін түс кезінде айырбас орындары сатқан ақш долларының бағамы орташа есеппен 250 теңге болса, сатып алу бағасы 252 теңгені құрады. Қазақстан қор биржасындағы таңертеңгі сауда нәтижесі бойынша ақш долларының теңгеге шаққандағы орташа бағамы 255 теңге 26 тиынға жетті. Яғни бір күн бұрынғы бағадан 67 теңгеге қымбаттады. Долларға шаққанда теңге бағамы шамамен 30%-ға құнсызданды. Бұл экономикалық тұрақсыздық нәтижесінен туындап отыр, дейді Дәуренбек Мажитов. Кейінгі кезде мынау жаһандық экономиканың құлдырап, оның ішінде мынау әсіресе шикізат бағамының, құнының, бағасының өте төмендеп құлдырап кетуіне байланысты көп негативті жағдайлар біздің экономикада болып жатыр. Бейсенбі күні таңертеңгілік ақша айырбастау орындары ақша валютасын кешегі баған бойынша сатқанымен көп ұзамай оны тоқтатып, бірнеше сағаттан кейін жаңа бағамен сауданы жалғастырды. Бүгін Қазақстан үкіметі теңге бағамын еркіне жібергенін мәлімдеді. Бұдан кейін Қазақстан ұлттық ақшасы екінші күн қатарынан құлдырады. Кеше ақш долларының бағамы 189 теңгеден 198 теңгеге дейін қымбаттаған еді. Алайда әзірге жұртшылық қауым мұны қалай қабылдарын білмей дал болып отыр. Көптеген сауда орындарының сатушылары, егер де бізге тауарды көтерме бағамен әкелсе, біз де бағаны көтеруге мәжбүр боламыз, дейді. Если будут дорожать поставки, то и у нас будет все дорожать. Угу. Нет, у нас такого не будет, могу сразу сказать, не будет ничего. Кейбіреулері осылай қол қусырып отырғанда кейбір пысықайлар ақша айырбастау пункттерін жағалап жүрді. Ертеңнен бастап жоғары бағамен берілетін доллар бүгінгі күннің өзінде-ақ жоғары бағамен тұр. Ал әкімшілік өкілдері әзірге тауар бағасы үнемі бақылауда болады деп айтуда. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осыдан екі апта бұрын Бұқар Жырау ауданындағы Балпыш өзенінде ер адам суға батып бара жатқан жас бала мен екі бірдей әйелді құтқарамын деп өзі ажал құшқан еді. 37 жасар Сергей Махмудовтың ерлігі туралы біз жаңалықтарымызда айтқан болатынбыз. Аттал азаматтың артында қалған жары мен шиеттей төрт баласы меншікті баспанасына ие болмақ. Қара жамылып жесір қалған Наталья Кахановскайның енді арқа сүйер азаматы жоқ. Аймақтағы елдің барлығын дүрсілгіндірген қайғылы жағдайдың болғаны да бір ай өткен. Содан бері Қарағанды облысы мен еліміздің түкпір-түкпірінен жетімдерге көңіл айтып, көмек қолын созушы жомарт жандардың қарасы көп. Алайда бұл төрт бала асырап отырған Наталияға тек шамалы уақытқа жетеді. Сондықтан жесір әйел енді екі бөлмелі баспанасын өз атына заңдастыруды қолға алған. Пәтерді заңдастыруда аудан орталығы Ботақара кентінің әкімдігі көп көмек көрсетті. Ең алдымен үйдің құжатын қайта рәсімдеуге көмектесті. Көршілерімнен сол пәтерде тұрып жатырмын деген анықтама қағаздар алдым. Енді мәселені сот арқылы шешпекпін. Сотқа дейінгі құжаттардың түгендеу үшін Наталья қазір күн сайын әкімдік мамандарынан кеңес алуда. Мәселеге тілшілер араласқан соң мұндағылар да көмек қолын созудан бас тартпады. Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексінің 240-шы бабына сәйкес Наталья Кахановская өзі тұрып жатқан пәтерін меншікке рәсімдей алады. Себебі ол үйде 10 жылдан артық тұрып жатқан растайтын құжаттар жинаған. Ал пәтердің бұрынғы иелері бұл қадамға қарсылықтарын білдірген жоқ. Енді сот арқылы ол пәтерді иесіз деп тауып, Наталияның атына қайта рәсімдеу кезеңі қалды.
Үш бірде адамды құтқарып, өзі ажал құшқан Сергейді әуелі мадаққа ұсынамыз деген төтенше жағдайлар департаменті енді бұл марапаттарын кешуілдетіп отыр. Бүтін бір отбасын қанжытқызған оқиға осы Балпыш өзенінде болған еді. Отбасын ойрандап кеткен оқиғадан есін енді ғана жиған Наталья ерінің есімі өшпес екен дейді. Этот вопрос меня очень трогает. Ел ішінде оның есімі ұмытылмайды, ескерткіш орнаса екен. Уақыт өткен сайын мен де бұл мәселеге алаңдаулымын. Есесіне Сергейдің мектеп жасындағы төрт баласына киімдер мен оқулықтарды алып беруді аудандық білім бөлімі өз мойнына алыпты. Мектепке жол акциясы аясында оқушы балаларға оқулықтар мен керек құралдар алып берген. Әлеуметтік төлемдер де төленбек. Асыраушысынан айырылған үлкен отбасы мұның барлығына риза, тек өздеріне тиесілі баспана болса деген арман бар. Ол үміттің ақталуы алдағы күндердің еншісінде. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы үш тұрғын үй қақаған аязда жылусыз қалатын болды. Теплотранзит Қарағанды мен Қазыбек би ауданы әкімшілігінің өкілдерімен бірге қысқа дайындалмаған пәтерлердің жылу жүйелерін кесті. Осындай шаралар қаланың 6 көп қабатты үйлерінде жүргізіліп үлгерді. Атқамінерлер жылу құбырларын жөндеп жатқан жоқ, керісінше кесіп жатыр. Үйткені қысқа дайындалмаған бұл тұрғындарға талай рет ескерту жасалған, бірақ саусағын қимылдатқан ешкім болмапты. Сатыбалдин көшесінің халқы құбырларды тазламақ түгілі, өзге де қажетті шараларды атқармаған. На прошлой неделе мы опубликовали объявление в средствах массовой информации порядка 28 домов, которые подлежат отключению, сроки которых подготовки уже вышли. Ал Сатыбалдин көшесінің 7-де 2 үйінің тұрғыны Александр Степанов құбырды шорт кеспесек, ескертуді елеп жатқан ешқайсы жоқ дейді. Сөзінше бар күні халықтың өзінен. Теперь я думаю, все-таки мы соберемся, будет объявление снова висеть на подъездах, все внимательно посчитают, надо собраться, решить эту проблему, и в целом, чтобы дошло. Қазбек би ауданы мен теплотранзит мамандары қолға алған бұл жұмыстар Чижевский көшесінде де өтті. Жылудан қағылған халық қысқа бір ай бұрын дайындалдық деп шенеуніктердің өзіне тап берді, бірақ тілшілердің сұрағына жауап беруден бас тартты. Никогда они начнут проведение ремонтных работ, а когда они их завершат, получат акты 100% готовности, после этого мы их бесплатно подключим. В ТО «Теплотранзит Караганда» есть несколько служб. Служба наладки, служба технического надзора, которые занимаются приемкой выполненных работ. Жылу маусымына дайындалмаған үйлердегі құбырларды кесу шаралары қаламыздың үш бірдей ауданында өтті. Қыстың қамын жазда ойлаған шенеуніктер тексеріс жұмыстары әлі 22 үйлерде жүргізілетінін айтады. Сондықтан олар өзге тұрғындарды үйлерін ретке келтіруді сұрайды. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин. А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қаламызда 2016 жылы жаңа нан зауыты іске қосылатын болады. Бұл жөнінде облыстық үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының үйлестіру кеңесі отырысында мәлім болды. Жиын барысында Приозерск кен байыту комбинатын қайта жандандыру жоспарда қарастырылды. Аталған екі жоба жүзеге асырылатын болса, 300-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылмақ. Қарағандыда жаңа нан зауытын іске қосылу 200 адамға жұмыс орнын ашпақ. Кәсіпорын жұмысында қуат үнемдегіш еуропалық технология қолданылатын болады. Жаңа жоба Қарағанды, Теміртау және жақын маңдағы елді мекендерді жоғары сапалы нан, тоқаш өнімдерімен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Выпускаемая продукция более 12 изделий. Это начиная от хлеб пшеничных хлопьев и заканчивая удобные своими изделиями. Ал Приозерскіде кен байыту комбинатын қайта жөндеу және кеңейту жоспары бойынша 50-ге жуық адамға табыс көзі табылмақ. Өндіріс орны жылына 400 мың тонна түсті металл мен концентрат өнімін дайындап шығаруға қауқарлы болмақ. Жаңа бизнес жобаларымен танысқан облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков көңілі толып бастамаларға үлкен бағасын берді. Облыста жыл басынан бері 1 тамызға дейін 60 бизнес жоба іске қосылған көрінеді. Өз кезегінде бұл 5000 адамға жұмыс берген. Проект модернизации расширения
Жет айдың қорытынсы бойынша іске қосылған жобалардан 41 миллиард тенгеге өнім дайындалған. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақылбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 5 институционалдық реформаны іске асыру бойынша ақпараттық түсіндірілу жұмыстары жалғасуда. Қала және аудан деңгейлерінде жүргізілген жұмыстар республиканың басқа да аймақтарын қамтуда. Облыстық ақпараттық топ осыған дейін халықпен 14 кездесу өткізген, ал бүгін облыстық Нұр Отан партиясының филиалының ғимаратында Даму және инвестиция комитетінің төрағасы Ерлан Қайыров қоғам қайраткерлерімен жүздесті. Президентіміз ұсынған ұлт жоспары дамыған 30 елдің қатарына кіруге мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда бұл жұмыстар 3 деңгей бойынша жүргізіліп жатыр. Осыған дейін ұйымдастырылған үгіт-насихат жұмыстарын тыңдауға мыңға тарта адам жиналған. Ұлт жоспарының 21 қадамы инвесторларды тартуға негізделеді. Басты міндет шикізат базасын дамыту мен өңделген өнімдерді экспорттауға арналады. Экономиканың шикізаттық емес салаларындағы орта бизнестің нақты көшбасшы компанияларын қолдауға бағытталған ұлттық чемпиондар белсенділігін жүзеге асыру қажет. Бизнес көшбасшыларды айқындау, ноу-хау трансфер үшін біліктілік орталықтарын құру мүмкіндігін береді. Негізгі мақсаты қазіргі дағдарыстық турбуленттік кезеңде біздің экономикамызды өсімін сақтап қалу және де жалпы дамуын жоғарылату. Бізге барымызға белгілі, бұны дағдарыстан біз өткенбіз. Өтіп, мысаға 2010 жылдары біз қандай экономикалық төмендеу қарамастан біз дамыған елдің қатарына кірдік. Қарағанды облысы бүгінгі таңда инвесторлар үшін нағыз индустриалдық орталық болып табылады. Бұл инвесторлар мен кәсіпкерлер үшін өте маңызды. 5 институционалдық реформаның 3-ші реформасы экономикаға арналған. Айта кету керек, жыл басынан бері индустрияландыру картасы бойынша іске асқан жобалар негізінде мыңдаған жаңа жұмыс орындары ашылған. Бұл облыс дамуындағы өндіріс көрсеткішінің әлдеқайда жоғарылағанын көрсетеді. Индустрияландыру картасы бағдарламасы аясында Қарағанды облысы бойынша 600-ге жуық жоба іске асырылған. Олардың жалпы құны 122 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл облыс экономикалық құрылым реформасын сәтті жүзеге асырып жатыр. Экономикалық көрсеткіш жоғары болған кезде халық тұрмысы да жақсармақ. Көрші елдермен салыстырғанда еліміздегі орташа жалақы айтарлықтай жоғары. Заманауи мемлекеттің ұлт жоспары барлық азаматтар үшін жұмыс жасайды. Әрі бұл еңбек қазірдің өзінде жемісін беруде. Оған бүкіл әлемдік сауда ұйымына кіру нақты дәлел бола алады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүкіл әлемдік вирусты гепатитке қарсы күрес күні қарсаңында облысымызда аталмыш дерттің алдын алуға бағытталған айлық өтуде. Шара Саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асырылуда. Жыл сайын әлемде миллионға жуық адам аталмыш дерттен көз жұмады, тағы миллионына вирус жұғу қаупі бар. Ал еліміз бойынша 1162 күрделі, 5841 созылмалы гепатит фактілері тіркелген. Гепатит ауруының басты себебі тазаланбаған су мен азық-түлікті тұтыну, дейді дәрігерлер. Осы орайда облыстық СПИД орталығы бас дәрігерінің орынбасары Ғалия Қарымсақова соңғы уақытта ВИЧ инфекциясын жұқтырғандардың қатарында гепатит ауруына шалдыққандардың саны артқандығын айтады. Сол себепті де аурудың алдын алуға бағытталған ақпараттық түсіндіру жұмыстарының маңызы ерекше. Біз тұрғындарға аталмыш мәселе бар екендігін жеткізгіміз келеді. Сол арқылы аурудың алдын алу тәсілдерін түсіндіруді мақсат етіп отырмыз. Әркім өз денсаулығы үшін жауапты болуы керек, салауатты өмір салтын ұстануы керек. Себебі бір адамның саулығы бұл бүкіл бір мемлекеттің саулығы. Нөмірі 35 және 37-ші мектептің оқушылары Қарқаралы ауданына саяхатқа аттанды. 5 күн бойы олар Жосалы шипажай маңында тігілген көркей үйлерді паналайтын болады. Осы аралықта экспедиция қатысушылары жабайы табиғат аясында өмір сүру ережелерін үйреніп, таным қабілеттерін сынға салады. Бұл сапар экспедицияның облыстық кезеңі. Жаңа оқу жылы алдында қаламыздың 6 кадет командасы Қарқаралы ауданына саяхат қаттанды. Ондағы мақсат жасөспірімдерге туризм дағдыларын үйрету. Қарағандылық оқушылармен қатар топ құрамында Қарқаралы Шахтинск мектептерінің де тәрбиеленушілері бар. Балалар саяхатшылар асханасынан хабарлары бар екендігін айтады. Ұстаздарынан қалмай жол азықтары жақсылап қамдаған. Сапар сөмкелеріне жылы киім, ыдыс аяқ пен сіріңке, шам сияқты алғашқы қажеттіліктерді де алыпты. Бұл бір жағынан спорт, бір жағынан оқушылардың таным қабілеттерін арттырады. Туған өлкенің табиғатымен таныстырып, табиғатты аялауға үйретеді. Экспедиция жетекшілері бұндай шаралар балалардың шынығуына және ересек өмірге бейімделуіне ықпал ететінін айтады. Бұдан бөлек жиын барысында оқушыларды жастайынан табиғатты аялауға баулайтын болады.
Бұл сапар оқушыларды өмірге дайындайтын шара. Мұнда жабайы табиғат аясында от жағу, тамақ пісіру, су табу тәсілдері көрсетіледі. Оқушылар кез келген экстремалды жағдайда өз өмірін сақтап қалуды үйренетін болады. Саяхат барысында командалар өзара жарысып, үш жүлделі орынды сарапқа салмақ. Жарыс жеңімпаздары бағалы сыйлықтар және дипломмен марапатталады. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.